Қазақстанда ауыл әкімдерін сайлау аяқталысымен жергілікті сайлау комиссиялары тұрғындардың дауыс беру көрсеткіші жоғары деп ақпарат таратты. Ресми дерекке сәйкес өңірлерде дауыс беру көрсеткішінің ең азы 66%-дан кем емес. Журналист Мият Кашыбай дауыс берушілердің саны ресми есептегідей көп емес дейді. Ол кеше Жамбыл облысының Абай ауылында дауыс беру процесін бақылаған. Оны сайлау комиссиясы учаскеден қуып шықса да, сайлаушыларды сырттан санаған. Номері 436-шы сайлау учаскесінің ресми хаттамасына сай ол жерде 891 сайлаушының 568-сі дауыс берген делінген. Алайда мен сол жерде бақылаушы болған азамат ретінде ол мәліметпен келіспеймін, өйткені менің есептеуім бойынша ол жерде тіркелген 891 сайлаушының 381-і ғана, яғни 42% ғана дауыс беруге қатысты, ал ресми мәлімет бойынша 20%-ді артық есептеп тұр. Тәуелсіз бақылаушылардың еркіндік қанаты қоры Қазақстанның 5 өңірінде сайлауды бақылаған. Олар кейбір учаскелерде екі рет дауыс беру, бақылаушыларды кіргізбеу, сайлау кезінде Нұр Отанды насихаттау сияқты заңсыз әрекеттерді байқаған. Были села, в которых люди просто говорили, что вот к нам приезжал человек. Кей ауылдарда тұрғындар бізге бір адам келіп, мен осы ауылдың болашақ әкімімін, келісіп қойдым деп айтты деді. Бұдан бөлек кей учаскелерден алдын ала қол қойылған бюллетендерді тауып алдық. Заң бойынша бюллетенге адам дауыс берер кезде ғана қол қояды. Айтпесе, бұл да сайлау заңына қайшы. Иначе это нарушение выборного законодательства. Бақылаушылар заң бұзушылықтың бәрін тіркеп, тізімді жергілікті сайлау комиссияларына өткізген. Бірақ жарияланған ресми ақпарат бойынша сайлау өткен 730 ауылда да заң бұзылмаған. Просто бұл қойылым деп ойлаймын мен. Билік ауыл әкімін сайлауды демократияға жасалған қадам деп атап, саяси реформаның кезекті сатысы ретінде сипаттайды. Алайда кей сарапшылар бұл науқан үлкен өзгеріс әкелмейді, кезекті декорация деп сынайды. Қазақстанда жаппай ауыл әкімдерін сайлау бірінші рет болды. Бірақ орталық сайлау комиссиясы кешелі бері журналистерге есігін ашып, бірде бір мәлімет ұсынған жоқ. Нәтижені аумақтық сайлау комиссиялары 7 күнге дейін жариялау керек. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұхамбетов, Азаттық ТВ.